Құрметті жамағат, бүгінгі аятымыз Ниса сүресінің 86 аяты. Алла Тағала астағизу билла былай дейді: وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا اَوْ رُدُّوهَا اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. Егер сендерге сәлем берілген болса, одан да жақсы қылып сәлем қайтарыңдар, одан да көркем қылып сәлем қайтарыңдар, немесе дәл сондай қайтарыңдар. Алла Тағала барлығының есебін білуші дейді. Яғни дінімізде сәлемнің орны ерекше аталып өткен. Сәлем беру пайғамбарымыздың сүннеті, ал оған жауап қайтару мұсылманның міндеті, парызы. Яғни сәлем берілсе, одан жақсы қып қайтарыңдар дейді. Бір кісі جَاءَ رَجُلٌ إِلَى النَّبِي, пайғамбарымыздың қасына бір кісі келіп: Ассаламу алейка я Расулулла, деді. Алланың елшісі, я Алланың елшісі, сізге сәлем болсын, деді. Пайғамбарымыз уа алейкум ассалам уа рахматулла, деп ассаламу алейкум дегенге уа алейкум ассалам уа рахматулла деп екі жауап қайтарды. Және бір кісі келген кезде екінші кісі келіп ассаламу алейкум уа рахматуллахи, деді. Оған Алланың елшісі ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатуху, деп одан да көркем қып сәлем қайтарды. Және үшінші бір кісі келіп осылай толық сәлем берген кезде ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатуху деген кезде Алланың елшісі уа алейка, деді. Яғни аяттың басында көркем түрде қайтарыңдар, екінші жартысында не деді? Немесе дәл сондай қайтарыңдар, деді. Яғни саған да сондай болсын, деп пайғамбарымыз жауап берген. Өйткені бұл жаңағы сәлемнің ең көркем түрі ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатуху дегеннен артық сәлем жоқ. Пайғамбарымыз соны біліп одан кейін не істеді? Оған қосқан жоқ. Саған да дәл сондайысы болсын, деді. Және бір отырыста бір кісі келіп ассаламу алейкум деген кезде Алланың елшісі оған жауап қайтарды да мынаған 10 сауап, деді. Ассаламу алейкум уа рахматуллахи деген кісіге мынаған 20 сауап, тағы үшінші бір кісіге ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатуху деп толық жауап беріп сәлем беріп келген кісі, осы кісі 30 сауапты алды, деді. Абу Дауд-тан жеткен хабарда Алланың елшісі тағы да былай дейді: валлази нафси биядихи, жанымның иесі болған Алламен ант етемін, деді. لَا تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ حَتَّى تُؤْمِنُوا, сендер жәннатқа кіре алмайсыңдар иман келтірмейінше, толық иман келтірмейсіңдер бір бірлеріңді жақсы көрмейінше. Енді бір бірлеріңе деген сүйіспеншілікті арттыратын амалды айтайын ба, деді. Сол кезде айтты бұл: فَأَبْشُ ассаляма байнакум, араларыңда сәлемді жайыңдар, таратыңдар, деді. Яғни сәлем беріп жүруіміз керек екен. Көліктегі кісі, яғни ат үстіндегі кісі жаяу келатқан кісіге сәлем береді, жаяу жүріп келген кісі отырған кісіге сәлем береді, кіші үлкенге сәлем береді, ашшылық көпшілікке сәлем береді. Үлкен кісілердің де жас балаларға сәлем беріп оларды тәртіпке, тәрбиеге үйретуі де құпталған іс. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.